Қайырлы күн, эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Қазақстанда бензин мен дизель қымбаттайды. АИ-92 және АИ-93 маркалы бензин бағасы литріне 182-187 теңгеден 205 теңгеге дейін өсті. Баға өңірге байланысты өзгеруі мүмкін. Яғни өсім 11% болады дейді энергетика министрі Болат Ақшолақов. Министрдің айтуынша, осы мәселеге қатысты бұйрықтың жобасы кеше жарияланды. Бұйрық 12 сәуірде күшіне енеді. Яғни сол күннен бастап Қазақстанда бензин мен дизель қымбаттайды. Елде бензин мен дизель отыны тағы да қымбаттайды. Бензиннің литрі 11%-ға, дизельдің литріне баға 20%-ға шарықтайды. Бас энергетиктің айтуынша, осы мәселеге қатысты бұйрықтың жобасы бүгін жарияланады. Бұйрық 12 сәуірде күшіне енеді. Яғни Қазақстанда 12 сәуірден баса бензин мен дизель қымбаттайды. Министр Ақшолақов жанар-жағар май бағасын қымбаттата отырып, тапшылықты жоямыз дейді. Ақшолақовқа сенсек, ішкі нарықтағы жанармай жағдайын тұрақтандыру үшін Қазақстанның көрші елдермен салыстырғанда бағадағы айырмашылығын төмендету қажет. Қиын шешім болса да, осыған баруға мәжбүрміз дейді ол. Бөлшек саудадағы жанармай бағасының көтеру қажет, оның ішінде АИ-92 мен АИ-93 маркалы бензинге бағаны литріне 182-187 теңгеден 200 теңгеге қылу өсімі 11%. Дизель отының бағасын литріне 295 теңгеге орташа есеппен өсім 20%. Қазіргі өңірге байланысты баға 230 теңгеден 260 теңгеге дейін болып тұр. Осындай бұйрықтың жобасын бүгін жариялатын боламыз. Бағадағы айырмашылық мәселесін қазір қолға алмасақ, алдағы уақытта біз үлкен тапшылықтың куәгері боламыз. Әдетте егіс науқанында дизель отының тапшы болуы дәстүрге айналған. Ендігі оңтүстік өңірлер оны сезініп жатыр. Министр де Қазақстанда дизель тапшылығы болуы мүмкін дейді. Энергетика министрінің айтуынша, көрші елдердегі баға күрт көтерілген кезде Қазақстан дизель өндіру көлемін арттырса да, күз айларында оның тапшылығын қайта көрдік. Онсыз да шетел асып отырған қазақстандық дизельдің көлемі арта түсіп, биылдың өзінде 850 мың тонна дефицитке тап болуымыз мүмкін дейді ол. Былтырғы жылмен салыстырғанда, наурыз айында тұтынудың көлемі 15%-ға өсті. Бұл жалпы енді нормалдық жолда емес, жалпы 2-3%-ға өсетін болса да, біздер оны шешетін едік, мысалы 5%-ға дейін болса. 15 деген бұл басқа жүзбен айтқанда, бұл басқа бағыттармен кететін дизельдің отының сол проблема болып тұр бізге. Сондықтан біздер осы сәуір айының ішінде және келесі айда үлкен-үлкен бір проблемалық тапшылық болмау үшін, сол үшін біздер осында шешімге келіп отырмыз. Бас энергетиктің айтуынша, алдағы 6 жылда дизель көлемін бірнеше рет арттыратын мүмкіндік жоқ. Осы себептерге байланысты Қазақстан арзан отынмен басқа елдердің экономикасын субсидияландырып, өз ұлттық бүддесіне зиянын тигізіп жатыр деп айтуға толық негіз бар. Осылайша мұнайдың үстінде отырған ел мұнай өнімдерінен тапшылық көріп, бағасын қымбаттатуға мәжбүр. Елдегі 3 мұнай өңдеу зауытының қуаты жетпей жатқанда, қашан 4-ші мұнай өңдеу зауыты салынады? Бұл сұрақ соңғы 10 жылда айтылып келе жатқан мәселе. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Атыраудан 30 шақырым жерде қамыс өртеніп, қаланы қою қара түтін басты. Тілсіз жау Ақжайық резерватының аумағында, Каспий теңізінің жағалауында тұтанған. Қызыл жалын 89 гектар жерді шарпып үлгеріпті. Қазір 7 гектар аумақ әлі жанып жатыр. Өртті толықтай өшіруге қажет техниканың жоқтығы қол байлау. Керек жарақ былтыр Ресейден әкелінуі тиіс еді. Көрші елдегі саяси ахуалға байланысты уақытында жеткізілмепті. Қазавиақұтқару тікұшағын қолдану шығынға батырады. Жергілікті жұрт лас ауадан әбден шаршағандарын айтады. Өткен аптада ғана күкірт сутегінің жағымсыз иісін жұтқан жұрт облыста төтенше жағдай жариялау қажет деген ойда. Бірақ жауаптылар бәрі қалыпты, оған еш негіз жоқ деп қысқа қайырды. Қажет техника тізімін де беріп қойдық дейді. Айта кетейік, резерват аумағында өрттен зардап шеккендер жоқ, ал қара түтіннің кесірінен мектеп оқушылары мен студенттер қашықтан оқуға ауыстырылды. Батпақты жерлерде жүретін, жаңа тайыз суда жүретін техникаларды барлығын сұрап отырмыз қазір біз. Қазіргі уақытта ол мәселелер енді неден комитетте қаралып жатыр. Ол облыстық әкімге де жазылды. 40 жастағы Ақтөбе тұрғынының гаражынан салмағы 1 центнерге жуық есірткі табылды. Ер адам есірткі сақтады деген күдікпен ұсталды. Полицейлер 5 қап пен 170 сіріңке қорабына салынған марихуана, тағы 200 гашиш тәрізді затты тауып тәркіледі. Жеке тінту кезінде ұсталған адамның қалтасынан 1 300 000 теңгеден астам ақша табылды. Басқа арнайы операция барысында тәртіп сақшылары 32 жастағы азаматтың
көлігінен 40 килограмм марихуана тәркеленген. Жүк салғыштан салмағы 12 килограммнан асатын есірткі заты бар полиэтилен пакет табылыпты. Сондай ақ, жалдамалы пәтерде ерекше иісі бар, жасыл түсті өсімдік заты бар, ақ түсті екі қап тәркеленді. Сараптама қорытындысына сәйкес, алынған заттар жалпы салмағы 40 килограммнан асатын марихуана екені анықталды. Екі факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 296-297 баптары бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Ұсталғандар 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Батыс Қазақстан облысында полиция қызметкері паралды деген күдікпен қамауға алынды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінен мәлім еткендей, қазіргі таңда Орал қаласы полиция басқармасы патрульдік полиция батальонының взвод командиріне қатысты қылмыстық істер келуде. Полиция қызметкері Ресейден келген астық тиелген жүк көліктерінің Орал қаласы аумағында артық салмақпен кедергісіз жүріп тұрғаны және жалпы қамқорлық көрсеткені үшін Т деген азаматтан 110 мың теңге көлемінде пара алды. Осындай айып тағылып отыр. Күдікті Қазақстан Республикасы қылмыстық іс жүргізу кодексінің 128-ші бабына сәйкес ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Өзге ақпарат тергеу мүддесі үшін Қазақстан Республикасы қылмыстық іс жүргізу кодексінің 201-ші бабына сәйкес таратуға жатпайды. Күдікті Қазақстан Республикасының қылмыстық процессуал кодексінің 128-ші бабына сәйкес ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Қылмыстық процессуал кодексінің 201-ші бабына сәйкес тергеу мүддесі үшін өзге де ақпарат таратылуға жатпайды. Сонымен қатар Конституцияның 77-ші бабының 3-ші тармағының 1-ші тармақшасына және Қылмыстық процестік іс жүргізу кодексінің 19-ші бабының 1-ші бөлігіне сәйкес әркім өзінің қылмыстық құқық бұзушылық жасаудағы кінәлігі осы кодексте көзделген тәртіппен дәлелденгенге және соттың заңды күшіне енген үкіміне белгіленгенге дейін кінәсіз болып саналады. Батыс Қазақстан облысында екі жас жігіт экспедитордың 1,5 миллион теңгеден астам ақшасын тартып алған. Оқиға 1 сәуір күні Бәйтерек ауданы Мичурин ауылында болған. Екі жас жігіт зорлық-зомбылық көрсетіп, экспедитордан ақша салынған пакетті тартып алған. 1990 жылғы жәбірленуші шабуыл жасағандардың бетперде киіп келіп, бетінен бірнеше рет соққы жасағанын айтты. Ақшаны тартып алғаннан кейін қарақшылар оқиға орнынан ВАЗ-2115 автокөлігімен бой тасалаған. 1996-1997 жылғы күдіктілер қолға түсіп, тергеу изоляторына қамауға алынды. Қазіргі кезде Қылмыстық кодексінің 191-ші бабы 3-ші бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр деп хабарлады ведомстводан. Айыпты деп танылған адамның мүлкі тәркіленіп 5 жылдан 10 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы кесілуі мүмкін. Ақшаны тартып алғаннан кейін олар оқиға орнынан ВАЗ-2115 автокөлігімен бой тасалған. Хабарлама алысымен полиция қызметкерлері тосқауыл жоспарын енгізіп, нәтижесінде сағат 16:00 шамасында 1996 және 1997 жылдары туған күдіктілер өзін ізін суытпай ұсталып, тергеу изоляторына қамауға алынды. Түн ұйқымыз төрт бөлініп, жарға құлағымыз жастыққа тимейтін жағдайға жеттік деп шағымданады Маңғыстау облысының Бесқұдық ауылының тұрғындары. Күні түні абалаған иттердің дауыстарынан тұрғындардың мазасы қашып, не істерін білмей отыр. Бұл бір жыл бұрын жаңа қоныстанған көршісінің әрекеті екен. Ол көп ит асырайтын көрінеді. Міне содан бері көршілер келісімге келе алмай араздасып жүр. Толығырақ өңірдегі әріптесім тарқатсын. Мен отыра алмай отырмын мына үйімде. Өзімнің үйімде демала алмай отырмын. Бір ай болды міне. Күн жылып келатыр, уже иісі отырғызбай терезені аша алмаймын мен. Төрт аяқты жануарлардың жағымсыз иісі қолқаны қабат дейді тұрғындар. Таза ауада демалудың өзі мұңға айналған. Мүңкіген сасық иістен көз жасаурап, мұрны ашып, тіпті тыныстанудан қалғанын айтады. Бір жыл болды осы көшіп келгеніне. İyisi degen jatkızbayt ürgende degen tünü men jata almaymız. İyisi degen erten jazda ol qalay bolat. Keşe 3 gün ıssıda iyisi degen baldar qaşıp bastat bayğa. Terezi aça almay qaldı. Bir 50 uyt 60 itte bar da mına jerde. Mına mümkün emes mına körşilerde ayqay çarıp atır. 3 ret 4 ret äkimge bardık. Odan ne joq? Seske de bardık. Odan da payda joq. Özime söylestik. Жолатпайды. Ішіне кіріп, екі рет учаскеге келіп, учаскеге де дым істей алмай кетті. Бұл көршілерінің өздері түсіріп жіберген видео. Учаскелік полиция қызметкерлері мен ветеринария мамандары аулаға кіре алмады. Үй иесі, есіктен аттасаңдар сотқа жүгінемін деп отыр.
көшлері талап арызын жасып берді. Әкімдік өкілдері заң аясында жұмыстанатындарын айтты. Көршілер арасында бір-бірімен келіс айысы болмаған жағдайда біріншісі сес органына сестің қызметкерлеріне шағымданамыз, екіншісі сот органына сотқа шағымданып, соттың шешімімен жұмыстаймыз. Қожайын, әкімдік өкілдерін тыңдағысы келмеді. Қолында иттердің төл құжаттары бар. Одан әрі неше ит асырайтынымды да өзім білемін деп кесіп айтты. Қажет болса тіпті шошқа бағатынын да жеткізді. Не всегда жалуйся, будут жалуйся. Олар немі осылай шағымдан ады, одан әріде шағым түсіре берет, мейлі өздері білсін. Маған бәрбір бұған адамдардың өзігін әлі. Ит асырайды, бірақ қарамайды, бақпайды, көшеге қаңғыртып жүреді. Ал біз көшедегі қаңғыбас иттерді осы жерге әкелеміз. Баптаймыз, қараймыз, күтім жасаймыз. Жағдайдың одан әрі қалай өрбейтіні әзірге белгісіз. Егер заң шеңберінде жұмыстанса немесе көршілер арасында бітімге келсе, бәлкім бір шешімі болар анық. Себебі қазір қоғамда қаңғыбас иттердің мәселесі өте өзекті болып тұр. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. 3 сәуір күні сағат 00:20 уақыт шамасында Әбілқайыр хан даңғылының бойында жол көлік оқиғасы орын алды. Әбілқайыр хан даңғылының Сергей Тюленин көшесімен реттелген қиылысында солға бұрылу маневрін жасабақ болған ВАЗ-2114 автокөлігін тізгіндеген азамат Toyota Camry маркалы жеңіл автокөлікпен соқтығысқан. 33 жасар жүргізуші жол қозғалысы ережелерінің 13.5 тармағын бұзғаны белгілі болды. Жол апаты кезінде шетелдік көлік ішінде болған жолаушылар ауруханаға жеткізілді. Жол көлік оқиғасы салдарынан түрлі жарақаттармен ауруханаға шетелдік көліктің жүргізушісі мен жолаушысы жеткізілді. Осы факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Оралда жеке тұрғын үй отқа оранды. 3 сәуір күні түнгі сағат 12-лер шамасында 101 пультіне өрт туралы хабарлама түскен. Тілсіз жау Абай даңғылы 208 А мекенжайында орналасқан жеке баспанада орын алған. Нөмірі 1-ші өрт сөндіру бөлімінің келтірген мәліметі бойынша қызыл жалын 60 шаршы метр аумақты шарпыған. Құрбандар мен зардап шеккендер жоқ. Сала мамандардың айтуынша тұрғын үй секторында 80-нен аса өрт оқиғасы тіркеліп отыр. Бұл облыс аумағында болған өрттердің жалпы санының 65% құрайды. Өрт сөндіру қызметінің 3 бірлік техникасы мен жеке құрамының 10 адамы жұмылдырылды. Қазіргі уақытта өрттің себебі материалдық залал және кінәлі адамдар анықталуда. Айта кету керек, облыс аумағында өрттер санының 38%-ға артуы байқалады, яғни 23-ші жылы 126 өрт, 22-ші жылы 91 өрт тіркелген. Ресейдің Астрахань қаласынан бастау алған мотокеруен Маңғыстау облысы Ақтау қаласына жетті. Олар 11 күн ішінде Каспий маңы елдерін аралап 5000 шақырымға жуық жолды артқа тастайды. Толығырақ келесі бейнесюжетте. Каспий – достық теңіз деп аталатын мотошерудің мақсаты. Каспий маңы елдерінің ынтымақтастығын нығайту. Шетелден келе жатқан мотокеруенге қатысушылар тобын Маңғыстау облысының әкімі Нұрлан Ноғаев және Қазақстан халқы ассамблеясының өкілдері мен жастар, әртістер ерекше құрметпен қарсы алды. Бүгін Астрахань қаласына жол тартқан мотокеруен Ақтау қаласына жетті. Бұл шеру Каспий маңында орналасқан мемлекеттердің бейбітшілігін нығайтады деген сенімдемін. Сондай-ақ мотошеру қатысушыларға жаңа мүмкіндіктерге жол ашады. Әдемі табиғатымызды көреді. Мемлекеттік қызмет және бизнес өкілдерімен, облыс басшыларымен танысады. Қазіргі таңда барлық мемлекет ашықтықты қолдайды. Өйткені кез келген кездесу адамның ой өрісін кеңейтеді, бейбітшілік пен достыққа бағыттайды. Мотошеруге қатысушылар 1-11 сәуір аралығында Қазақстанның Атырау мен Ақтау қалаларынан өтіп, Түркменстанның Түркменбашы мен Ашхабад шаһарларына сапар шегеді. Бұдан кейін көш басын Иранның Бабольцер мен Решт және Әзербайжанның Астана мен Баку сияқты ірі қалаларына бұру көзделген. Астрахань Каспийдің Ресей еншісіндегі маңызды геостратегиялық аумағы және елдің сыртқы саясатының басты бағыттаушысы. Біз барлық Каспий маңы елдерімен ынтымақтастықты белсенді дамытып жатырмыз. Экономикада да, гуманитарлық салада да көптеген бірлескен жобаларымыз бар. Біздің өңірден бастау алған мотошеру Каспий бестігінің арасындағы бейбітшілікті, достық пен келісімді өркендете түсуіне қызмет ететініне сенімдімін. Мотошеру мүшелері Дағыстан Республикасының аумағы арқылы Астраханға өтіп сапарын аяқтайды. Ең ұзын жол 905 шақырымды құрайтын Атырау мен Ақтау арасы, ал ең қысқа жол 360 шақырымға созылған Астрахан мен Атырау аралығы.
Жаслан Мухан, Мухагали Нурдаулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Ақтөбедегі әйелдер кәсіпкерлігі орталығы бірінші мерейтойын атап өтті. Жаңадан кәсіп ашқан 10 әйел сертификатталған тәрбиеленген қолдауына ие болып, өз істерін бастаған. Табысты жобалардың тұсаукесері туралы Айдос Мәлігұлы айтады. Әр бір жетістіктің артында қажырлы еңбек жатыр. Көп балалы ана Әсемгүл Қайрақбаева қаладан асхана ашып, 10 адамды тұрақты жұмыспен қамтуда. Енді іскер әйел екі наубайхана ашып, ақтөбеліктерге жаңа піскен нан мен тәтті тоқаштарды сатуды жоспарлап отыр. Ойымыз бір қалыпты ауыл деңгейінде қалып қойғаны рас. Себебі мен дамыған жоқпын, бір күйде тұрдым. Қазір шүкір, мен жан-жақтымын, жан-жақты ойлай аламын. Және қандай жақтан пайда келу керек білемін, қалай жұмыс жасау керек, қалай жоспар құру керек бәрін білемін. Гүлнұр Баймұқанованың да жобасы қызықты. Жас ана лактация бойынша кеңес береді. Тіпті авторлық релаксация марафонын бастады. Орталық оған жұмысты дұрыс құруға және бизнесті одан әрі дамыту жоспарын жасауға көмектесті. Күлпаршын Алпысбайқызы маған өте көп көмектесті. Ол менің тәлімгерім. Біз үздік ондықтың қатарына кірдік. Қазіргі уақытта менде көмектескен көптеген әйелдер бар. Бизнес орталығы өзінің көшбасшылық әлеуетін жүзеге асыра алған іскер әйелдерді біріктірді. Бір жыл ішінде осыннан 600-ге жуық әйел кеңес алған. Олардың көпшілігінде сауалнамалар бойынша қажетті бейінді оқытудан өткендер бар. Бір жылдың ішінде орталықтың қол жеткізген нәтижелері баршылық. Мәселен, осы бір жылдың ішінде облыстағы 600-ден астам әйел кәсіпкерлерге мыңдаған жаңағы кәсіпкерлер қолдау түрлері көрсетілді. Ол мына оқыту, мемлекеттік құралдар бойынша консультациялар беру, жаңағы менторлық сүйемелдеу жасау. Жобаның басты мақсаты іскер әйелдер арасында экономикалық белсенділікті ынталандыру. Өйткені олардың арқасында өңірде жаңа жұмыс орындары құрылуда. Меценаттық мәдениет белсенді дамып келеді. Айтар болсақ, Ақтөбе облысында жеке кәсіпкерлік саласында нәзік жандылар басқаратын компаниялар 57% құрайды. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Мирболат Жагипаров, ТДК 42 телеарнасы Ақтөбеден. Бүгінгі бар айтарымыз әзірге осы. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.